әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум. Бұл Берекелі шаңырақ бағдарламасы. Бүгін біз сіздерді Ғани Ахметбаев деген кісімен таныстырайын деп отырмыз. Ол кісі оңтүстік Қазақстан облысындағы ұлттық спорт мектебінің директоры, қалалық мәслихаттың депутаты, өз ісінің шебері, заманының алыбы. Ендеше Берекелі шаңырақпен бірге болып, бұл шаңырақпен бірге танысайық. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Қалайсыздар? Қош келдіңіздер. Ғани ағамыздың үйі ме? Осы. Біз телеарнадан келдік, ағамызбен танысайық. Кіріңіздер үйде. Үйде ме? Азан қасында. Бәрекелді. Қош келдіңіз. Баласыз ба? Үлкен бала болам. Атым Сәкен. Қажымхан. Танысқан ба, қаныштым. Ассаламу алейкум, аға. Аға, уалейкум ассалам. Қалайсыздар? Жақсы, жақсы, қалай өздер? Біз асларына деген, телеарнадан Берекелі шаңырақ деген бағдарламамен келдік, аға. Сізбен, отбасыңызбен танысайық деп. Онда қош келдіңдер. Рахмет. Сәкентай, мамаң айт, қонақтар келді. Қалайсыздар, аға? Еш амансыз. Құдайға шүкір. Мына жер мұражай ғой. Шайдан бұрын. Тамаша екен нәзір. Сәкен, шыңыстай? Мынаны енді кішігірін бізге таныстырсаңшы, не деген жетістіктер ма? Мынау енді елім азын-аулақ еңбегімізді бағалап, осындай сый құрмет беріп атыр. Таныстыра кетейін онда. Айтыңызшы. Мынау Нұр Отан партиясы бірінші орынбасары болып, Бауыржан Байбек, Астана қаласында ел арасындағы Азия ашық біріншілігі болған Атшабарда қазанат деген. Сүйерде біздің ұйымдастыру алғашқы ұлттық спорт түрлерінің осын жарыс болатқан содағы ұйымдастыру мен жаңында сүйерде өткізуге үлкен бір үлесіміз қосқанға берген алғыс хаты. Мынау өзі үш сазып халықтың әйтеуір не себеме қалауы боп сайланғаннан кейін мынау 10 жылдық Астананың 10 жылдығына қарсы берген төсбелгісі медаль. Мынау екіншісі 20 жылдық біздің мәслихатымызға 20 жылды болғанда мерей жылына арналып берген несі төсбелгісі марапаты. Мынау да біздің оңтүстік Қазақстан облысындағы жаңдағы арнайы еңбек бағалап бергендері. Мына 25 жылдық. Мынау арасындағы сәл құрмет білеу, мынау моңғол көрші өзіміздің мемлекеттің. Бәрекетті, ұстасаң бола ма? Иә, ұстасаңыз болады. Тамаша. Біз мына қазақ күресін ол жақта дамытып, осында дамытып жатқанымызға осы жерде қосқан мынау құрмет спорт қайраткер деген сондай атақты төсбелгісі. Мынау енді бізде өзіміз спорт саласына қызмет етіп отқаннан кейін мынау дене шынықтыру және спорт қазақ елінде дамытуына үлес қосып атқаныма, соған берген ме төсбелгісі. Мынау енді ұлттық спортта асық ату деген спорт түрі бар. Соны біз енді кенже қағын ғой, енді қазіргі таңда соны дамытып атырмыз. Сол кездегі мынау федерацияның төрағасынан алтын асық деген осындай бір төсбелгісін марапатталған тұғын. Бұрын бізге асық ойнаған азар дейтін еді, сөйтсек ол үлкен спорттың түрі екен. Енді сол кезде басқаша, идеология басқаша, оның біз дұрыс түсініп білген секілдіміз ғой. Қазір енді бұл асықтың, атудың, мергендіктің, шапшаңдықтың енді расында бір керемет бір балдардың жақсы уақытын өткізуіне бір пайдасын тиетін. Әрі қабілетін артты. Иә, қабілет. Алтын тұғыр түкі ғой кәдімгі. Иә, бұл алтын тұғыр былтырғы жылдық қорытындыда Астана қаласында жыл сайын өтетін бізде жиын болатын. Сонда Бекболат Тілеухан
Мырза, біздің қауымдастықтың президенті. Сол жерде біздің мектебіміз жан-жақты өзінің ерекшелігімен және де мынау спорт түрлерінен ең бәрінен үздік болғандығынан мектебімізге осындай бір алтын тұғыр осындай белгісімен марапатталғандығымыз. Мынау тек ұрпағыңызға емес, бүкіл жастарға, қазақтың жастарына үлгі болатын нәрсе екен аға, Алла разы болсын. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Бұндай еліміз тыныш болса, басқа жағдайларымыз реті келіп отса, Алла үстінде қолдап осындай бір жақсы қызықты өмірді бізге жазсын. Ал балапанында келіп қалды. Бұл жігіт қасыңыздан қалмайды. Иә, бұл енді қазіргі кенжеміз. Еркелеу сәл. Өздерің келгеннен қуанып жүр ғой, бұл енді қонақ келді деп. Бір кісіден сұраған екен енді. Қалай, қандай өмір сүріп жатырсың деп. Сөйтсе айтты, жағдайым нашар, өте кедеймін. Табысым жоқ, басқам жоқ деп. Қалай кедейсің? Бала шағың бар ма? Бар. Бір балаңды берші, мен саған ат басындай алтын берейін десе, ойбай, жоқ. Бір баламды дүниенің байлығын айыр бастамаймын деген екен. Енді мынау сонша жетістікпен қатар өмірдегі ең үлкен байлығыңыз осы отбасы ғой. Сол отбасына бізбен, бүкіл қазақ елімен таныстырып өтсеңіз. Енді расында отбасыдан артық әрбір адамға дүние жоқ шығар деп ойлаймын. Өзің айтып кеткенде, әрбірінің өзінің маған өзімен жақындығы сол баға жетпес. Мен еш уақытта әрбірін баға бере алмаймын, себебі баға жоқ. Құдай қосқан қосағым осы біздің жеткен жетістігіміздің қазіргі таңдағы барлық жақсылық қызықшылығымның басқасындағы соның үлкен үрдісі болып жүрген осы асыл жарым. Не деген баға мұна? Күміскүл Тұрмағанбетқызы осы өзіміздің облысымыздағы Темірлан елді мекенінің туып өскен енді екеумізден өрбіген екі ұл бір қызымыз бар, Құдай берген. Үлкен ұлым Сәкен, біздің осы төліміздің үлкені. Келіншегі Жұлдыз. Екінші ұлым Шыңғыз. Қазір мынау кіріс басқармасы деп атамыз. Сол кіріс басқармасында осы 8 жылдан астам жұмыс жасап отыр. Үздік қызметкерлердің қатарында деп қуанамыз. Келіншегі Мадина. Осы Шыңғыс пен Мадинадан 3 немереміз бар. Құдай бере саған. Үлкені Шыңғыс, Шыңғыс ұлы Ескендір. Қолын көтер. Екінші ұлым, немерем Бақтемір, қол көтер. Жүнде отыр. Бақтемір. Енді кішкентайымыз Адият деген. Осы 3 немереміз бар. Өте қуаныштымыз. Үшінші енді перзенттерім ол Сәулешке қызым. Қазір Астана қаласында қызметте, ол сояқты астаналық қазір. Өзінің шынайы еңбегімен елге қызмет етіп жатыр. Таңғалып отырмында ұлыңыздың аты Шыңғыс, бүкіл әлемді билеуге сәл қылған. Ескендір деген есімнің өзіне деген тамаша. Адиятта бір ерекше аты екен, осы аттарды бір таңдауда, қоюда кім атсалысты? Мектеп қабырғасында жүрген кезде әдеби кітаптар және өзіміздің өткен тарихымыздағы Сәкен Сайфуллин деген өзіміз өмірден өтіп кеткен біздің ерекше бір сондай бір қазақтың қаймағы болған азамат. Сонымен оқып жүрген кезімде ол Сәкен деген Сейфуллин осы тазалықтың үлкені десе болады екен, бір жағасының бір кірбі маған үстінде бір сондай сол заманда таза бір сондай бір көркем азамат болған екен. Соны армандап өзі осы Сәкен деген атты сонда бергеміз. Енді әрқан атты қою үшінде бір үлгі болатындай бір ерекшелігімен соған сонда жетістікке жетсін деп қоясың ғой. Шыңғысты енді осы нағашы апалары
осы Шыңғысханды осы үрдіске алды ма, білмеймін енді, бірақ бір жақсы үлкен бір сондай бір қалаумен қойған. Ескендірді мен енді мектепте оқығамыз. Ескендірді Зұлқарнай енді елдің бүкіл әлемді негілді өзінің ерекшелігімен тарихта қалған ғой енді. Сондай бір ондай азаматымыз да біз елдің арасында бір ерекше бір елді жақсы көретін, сонда елді сыйлайтын, елді көтеретін осындай бір азамат болсын деген оймен аялы. Бақтемірді өзінің нағашы атасы мен нағашы апасы бақытты темірдей бір сондай бір енді әзілдейміз, мен келіншегім темір руынан. Соны бақыт пен темірді біріктіріп, соны өзінің құдағиына құрметтеп қоямыз енді. Астары үлкен десеңші. Иә, астарында екі жақты дүниелер бар еді. Кіші немерем әдиятты бұл енді кітап көтеріліп, кітапта осы Құран Кәрім кітабында сондағы әдият деген бір қасиетті сөздердің құры Алланың сөзі екен. Соны өзіміз қалап, екі жақты нағашы аталар мен нағашы апаларының арасында бірлесіп қойған атымыз. Аттар неге болсын деп. Иә, екі өмірдегі бақыттарыңызға себеп болсын. Рахмет, рахмет айтқаныңызға. Қазір елбасымыз рухани жаңғыру, ұлттық код жайлы өте көп айтып жатыр ғой енді. Мынау жаңағы қарапайым асығымыз сияқты бұрынғы салтымызды, дәстүрімізді, ұлттығымызды тірілтсек, қазақы болмысымызды қайтарып алсақ, бізден бізге одан асқан не бақыт керек аға? Енді тура сол ұлттық спорттың көкпардың, жылқының айналасында жүрсіз. Жалпы дәл қазір сол елбасының рухани жаңғыруына не тірлік атқарып жатырсыздар? Қазіргі елбасының тікелей стратегиялық бағыттарының бірі рухани жаңғыру, жаһандық бәсекеге қабілеттілік. Мен өзім ойлаймын, өткен тарихы жоқ елдің болашағы жоқ деп. Соның ішінде мынау ұлттық құндылықтарды, ұлттық төл мәдениеттерімізді, оның ішінде мынау қасиетті бабадан келер ұрпаққа мирас болып келе жатқан ұлттық спорттарымыз, сол енді тікелей біздің елбасымыздың жаңағы саясатында осындай құндылықтарымызды қайта жаңғыртып, сол спорт түрімен қазір таңда жастарымыз айналысып, соны жеке жетік түсініп атса, ертеңгі өміріне үлкен рухани азық болады, тәлім тәрбие ретінде. Сонда оның астында, артында үлкен дүние жатыр. Отан сүйгіштік, патриоттық, және еліме деген өзінің дұрыс көзқарасына сондай бір үлкен бір мақсаттар бар. Енді қазір ұлттық спорттарымыз, Құдайға шүкір, заманында, оның кезінде апиын деп, оның көкпарымызды елдің арасында іріктік, немесе біздің салт-дәстүріміздің ішіндегі ұлттық спортымызды құрту мақсаттар болған деп ойлаймын. Себебі сөзім басында айтып кеттім, өткені жоқ елдің болашағы жоқ деп бекер айтылмау керек. Сол заманда қиын замандарда біздің бабаларымыз ұрпаққа қалсын деп таудың арасында барып тығылып, көкпарын шауып, шөлге құмға қашып барып, ояқта да көкпарларын шауып, сондағы мақсат келер ұрпаққа сол біздің ұлттық құнды ойындарымыз қалсын деген мақсат еді. Құдайға шүкір, мына елбасымыздың үлкен бір сындарлы саясатының арқасында қазір ол жүзеге асып жатыр. Мемлекет тарапынан барлық деңгейдегі жарыстарға қаржы бөліп, оның ішінде бала тәрбиесіне және осы спортпен шұғылдануға үлкен назар бөлініп, қазір осындай бір үлкен бір жетістіктерін жүрміз. Оның есесіне биыл біздің мектебіміз 10 жыл болып, облысымызда барлық деңгейде бірінші орын алып, ең үздік мектеп ұжым болып, сондай бір үлкен мәртебеге жетіп отырмыз. Үйде үлгілі әкесіз, жаңағы спортта үлкен ұстазсыз, және елге мәлім, марапатталған, кәдімгі еңбегі еленген жаттықтырушысыз да, енді ер азаматқа осынша тәрбиені мойнына жүктеп бір ауыр салмақ салмай ма сізге? Енді ең бастысын әке мен анамның тәрбиесі ғой енді. Анам 12 құрсақ көтерген, әкем Ұлы Отан соғысының ардагері,
енді жәннатта болғылар өмірін өтіп кетті. Бірақ сол кездердегі өмірмен көрген сәл қиын кездеріміз болды, бірақ оны өзім осы келешекте сәт түсіп, өзі ретіге батса, мені дұрыс жағынан осы елге көрініп, елге қызмет етіп, осындай отбасын құрып, осындай бір ұрпақ көрем деген, өзім перзент көрем деген осындай ойда болған. 2016 жылы 51 мың отбасы ажырасқан дейді. Біздің мақсатымыз осы әр отбасының берекесіне де екенін білу ғой. Отбасын сақтау, оның берекесін сақтау, бала шағаны бірлікте ұстау жолында қандай шаралар қолданасыз өзіңіз? Біз расында енді отбасы болғаннан кейін табақ аяқ сықырламай болмайды. Мен енді негізгі мақсат ол күмістің бойында да бар, келіншегімнің. Орыс керіс болады. Енді ондай заманда уақыттар болды жас кезімізде, түсініспеушіліктер болды, сол кездегі кешірім жасап. Одан кейінгі сыйлаумен бірге кешірім, одан кейін мынау қалай дегенде болғанда бағалау керек та. Содан кейін ең бастысы жаңағыдай қыз балыққа салмай отбасылық қадір қасиетті жоғары тұтып, содан кейін мынау енді көп қой енді бұл, енді соны енді мен өзім балдарыма да көбінше айтамын, кешірімді болыңдар, бірін біріңді бағалаңдар. Тағдыр солай қосқаннан кейін оны ары қарай мынау жақсы үлгілі отбасы болуға тырысыңдар депті. Ол енді жұрттар анауын айтып, мынауын айтып еді, ол адам бірін біріне абай атам айтпақшы, бірін бірін бауырым деп сетіңдер дейді. Ол енді қалай жақындасып, егер бірін бірін жақсы күйде бірін бірін сыйлап, бағалап, мынау өмірді, қысқа өмірді жақсы түсінетін болса, ол ажырасу деген немесе басқа да бір жаман пиғылдар бармайды. Сол үшін мен осы өзімнің балдарыма, қыздарыма мүмкіндігінше осы отбасылық құндылықты, отбасылықты сақтап қалу жайлы өзіміз бірге отырып мүмкіндігінше түсіндіріп атамыз. Енді оның несі, нәтижесі бар. Балдарымыз, келіндермен өсіп отырмыз. Қуаныштарға, қуанышты жақсы күндерге Алла тағалам жеткізіп жатыр. Мың қатар шүкір. Сол себепті менде көп айтарым, бағалап отбасын сақтап жүру керек. Осы ұлттық спортқа, жалпы ұлттық құндылықтарға жақын ер азаматтар, енді сіз бала тәрбиелеп жүрсіз ғой, неше түрлі палуандар шығардыңыз. Сондай азаматтар бір ер азаматқа лайық мінезі және отбасына қаталдығы, отбасының беріктігін сақтауға мықты болады да, ал әнге, өнерге жақын жігіттер сәл нәзіктеу келеді. Енді осыны қалай түсінесіз өзіңіз? Сонда анау жылқымен айналысу, көкпірмен айналысу кәдімгі мінезге де әсер ете ме? Ол мынау бала тәрбиесінде бар ғой, мына жануарға жақын болу, жануардың жанындағы барып, оларды сипап, олар енді тілмен қарай алмаса да, сөйлей алмаса да, өзінің жақсы, өзін сыйлап, оқалап берген адамдарды бар ғой, оларда жаңағыдай өзінің басын изеп, сондай бір еркелік қимылдарын жасайды. Ондай осындай жануарларға жақын баладан еш уақытта жаманшылық, немесе біреуге қиямет жасау, немесе басқа да бір жұғымсыз адамға кері әсер ететіндер, ол жақсы өмірге сондай әдеттер болмайды. Күміскі жеңге, енді біз ғани ағамызды аға тұтып, ақылын алайық деп келгеннен кейін сіз де бізге жеңге боласыз. Жалпы біздің ғани ағамызды қалай бір бабын жасайсыз боксының? Енді елдің алдында жүріп, сонша беделге ие болу оңай нәрсе емес, кез келген тұлғаның артында әйел тұрады дейді ғой. Сіз не айтар едіңіз ағамыз жайлы? Енді мынау бүгін жылқы жөнінде әңгіме болып жатыр ғой жаңа. Жылқының да бабы болса ойдағыдай көрсеткіш береді деп. Енді жұбайымның, ғанекеңнің де көңілінен шыққым келеді. Мынау отбасы, ошаққасы болғаннан кейін үйдің балдар бар, немерелер бар, келіндер бар қазір қолымызда. Үйдің берекесін, ынтымағын ұстап отырғым келеді. Енді әкесінің айтқаны біз үшін, біздің отбасымыз үшін заң. Бұл кісі қайда жүрсе де, қандай тіршілік істеп жатса да,
Акен айтады, акен шешеді. Акеле, көкелеріңнің айтып кеткен орындау сендерге міндеттеп отырамыз. Аллаға шүкір. Но кішкентайымыз сәулеміз енді бойдақ. Тақыласа сол қыздың құтты жеріне қондырсақ қане кеңекеуіміз. Үлкен ата-аналық міндеттен міндетімізді орындаймыз деп ойлаймын. Енді шыңғыстар немерелер сіздерге тапсырған шығарсыз. Біздің немерелер ғой енді. Бұл үшеуі де кішкентайдан біз бірге тұрғаннан кейін ата-апа деп бөлек жақсы көреді әкешесінен. Бірақ мынау кішкентай адиатымыз атасын ерекше жақсы көреді, атасының қойнында жатады. Атасы келсе есіктен қарсы алатын бірінші адиат. Одан кейін біздің немерелеріміз атқа құмар атасы сияқты. Сенбі, жексенбі барлығы мынау атшабарға барады. Адиат үйде болғаннан кейін аптаның ортасында да барады. Қайбір күні суретін жіберіпті. Суретінде жаңағы жем беретін шелікті көтеріп жүр. Сол қораға кіріп, шөп салысып, жем берісіп, жақсы көреді оның барлығын. Оның да атасының қасында жүріп, бірге жүріп, көрген нәрселер ғой деп ойлаймын. Міне, атадан ұл туса игі, ата жолын қуса игі дейді. Енді бұл кісілерге немере ұлдарыңыз еріп жатса, келіндер сізден көрген нәрсені істейді ғой. Енді қазір енді жасыратын ештеңесі жоқ, қоғам өзі ауыр қоғам ба, көбісі үйлене салып бөлек шығуға ұмтылады ғой енді. Мүмкін қандай нәрселер әсер ететін. Енді қолыңызда екі келінді бірдей ұстау қалай сізге? Өзің жайлы болсаң, көңілін тапсам, келіндерде солай қайтарады деп ойлаймын. Маған енді кісінің қызы болғаннан кейін, бір елге барғаннан кейін 20 жыл, мысалы 18 жыл өз отанында тәрбие алған қыз, кісі еліне барғаннан кейін бірден үйреніп кетеді деп ойлау мүмкін емес. Себебі өзімізде осында келін болдық, жас келін келгенімізде. Келіндерді тәрбиелеп, тәртіпке салып, үй жай болуға қолғанат беру біздің ата-аналық мақсатымыз. Көкесі екеуміз осы жастарға жағдай қыламыз қолымыздан келгенше. Өсіп өнуіне немерелерге қарасамыз. Жалпы келіндермен тату-тату өмір сүру керек. Қызыңыз Астанада. Қыз Астанада. Енді кейде немере қыз арман етіп шығарсыз. Құдай қаласа. Құдай қаласа. Қаласа, Алла жазса, оны да көрерміз. Мынау атасына шелек көтеріскен немере ұл сияқты, сізге де бір шайнек сұрайтын бірге немере қыз берсін. Қолға жетектеп жүретін. Иә, Құдай қаласа. Қашына бандықтан ағасын қыз жетектеп. Мұндаймыз Алла жазса. Жа, адиятыңыз атасының қолынан түспей жүр, сол сияқты сіздің иығыңызда жүретін бір қыз тілейміз. Енді аға, әңгімеңізге Алла разы болсын. Қандай бір қазақылыққа енгендей болып жатырмыз. Енді қазір дамыған заман, техниканы алдыға шығарған заман. Сонда да бір осы жылқы жайлы әңгімелесіп, отбасы жайлы әңгімелесіп бір рахат сезімде отырмыз. Бірақ енді бізге бір бата қайырыңыз. Бізді елімізге оралайық. Сіздің әңгімеңізді жеткізейік. Бірінші қонақ сыншы болады, екінші жыршы болады дейді ғой. Сол біз жыршылыққа салатын қонақ деп есептеңіз, Құдай қаласа. Бір әумин деп жүріңіз біз. Басымыз аман, тыныштық заман болсын. Не тілесек, тілеуімізді Алла тағалам қабыл етсін. Жүрген жеріміз жайлысын. Арман тілектері орындалсын. Қазағымның кең байтақ жерінде тәуелсіздігі ғұмыры баянды болсын. Көрер жақсылықтарымыз көп болсын. Бай қуатты болайық, иманды болайық, адал ұсақ құмыр берін Алла тағаламыз. Бұрынғы бабалардың мұрасындай, бүгінгі заман үшін шын асылдай, үйінен мерекесі тарқамаған берекелі шаңырақ міне осындай. Жігіттен азамат, тұлпардан қазанат жасай білген әйгілі жаттықтырушының шаңырағымен танысып шықтық.
бізді өз шаңырағыңызда күтіңіз. Ол үшін отбасымыз аман, отауымыз бейік, отанымыз таныш болғай.